Ұжымдасып еңбек етудің тиімділігін Қостанай облысындағы Амангелді ауданының тұрғындар дәлелдеді. Ауданда 19 ауыл шаруашылық кооперативі құрылған. Олардың бастапқы кездегі мақсаты мал басын көбейтіп, асылдандыру. Сосын төрт түлік өнімдерін өңдеуге ден қойылады. Бірлесіп, берекелі іс бастаған амангелділіктердің тәжірибесіне Мағауия Қалиев көз жеткізді. Қазақтың қас батырының есіміне Амангелді ауданының дамуы дара өркендеуі ерекше. Облыс орталығынан шалғай жатқан бұл өңірде әсіресе кәсіпкерлік кең өріс алған. Тек қана Амангелдің басында 300-ден астам шағын және орта бизнес нысандары бар. Дүкендер мен сауда орталықтары, заманауи әлеуметтік нысандар, ауыл емес құдды бір қаладағыдай тіршілік. Амангелдің өзінде үш наубайхана, пластикалық терезе және жиһаз шығару цехтары, техникалық қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Тіпті сұлулық салонына дейін бар. Шаш үшін қалаға да барып келіп кетіріп жүретін едік, қазір біз өзіміз осы жерге келіп прическа жасата береміз. Былтыр ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру туралы заң шыққанда амангелділіктер тағы белсенділік танытты. Алғашқылардың бірі болып Үрпек ауылының тұрғындары жұмдасуды ұйғарған. Жалқы емес, жалпы жұмыс істеудің тиімділігін Үрпек ауылының тұрғындары дәлелдеп отыр. Жергілікті кооператив құрамында қазіргі кезде 60 отбасы бар. Болашақта 100-ге жетпек, яғни мал саны да алдағы жылы 2 есеге артады. Кооперативке басшылық ету міндеті жергілікті кәсіпкер Таңатар Ахметовке тапсырылған. Ендігі міндет ауылдағы мал басын асылдандыру. Осы мақсатта табынға асыл тұқымды 10 бұқа әкелінген. Жалғыздың үні шықпас дейді. Біріккенде көп күш болады, ол адам күші де көбейеді. Жағы қаражатта жұмсауға ортақтап шығарса, ол үкіметтен мысалы кооперативтерге біз естідік, мына мал басына беріліп жатқан қазір субсидиялар, ол да көмек. Біздің малымыздың бәрі жаңағыдай сырттан келген бір саудагерлерге кетіп қалады. Оның бәрі орталықтандырылған болатын болса, жаңағыдай бір белгілі бір кооператив құрылатын болса, солар арқылы мысалы қалаларға барып сондай бір жақсы бағаға өтсе болады деп есептеймін. Мынау ақшылдау, мынау қоңыр қайлау болып келеді екен де. Ақшыл құрттардың құрамында майы аздау болып қалғандар. Жеуге қоңыр қай құрттар әдемірек болады. Сықпа құрт, ежгей құрт, май құрт, күләнапай осындай құрттың түр-түрін жасайды, дәмі тілі үйреді. Саудаға шығаруға болатын шығар, бірақ мен жасап жатқан құрттарым әзір қаладағы балаларымнан артылып көрген емес. Немерелерім бар жағалай, әже құрт, әже құрт деп зитті отырады, соларды құртпен қамтамасыз етемін. Жылына бір қапшық жарымдай құрт аламын. Болашақта кооператив қанат жайса, күләнапайдың құрттары Үрпек ауылының брендіне айналуы ғажап емес. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.